Еуроаймақта 11 жылда алғаш рет пайыздық мөлшерлемелер жоғарылады. Шара инфляцияны тежеуге бағытталған. Бұл көрсеткіш 0,5% өсірілді. Еуропа орталық банкі пайыздық ставка әлде өсу мүмкін екен ескертіп отыр. 2014 жылдан бері пайыздық мөлшерлеме өскен жоқ. Бұл Еуропа одағы елдерінің экономикасын ынталандыру үшін қажет болған еді. Дегенмен биыл тұтыну тауарлары рекордтық 8,6% қымбаттады. Бұған азық-түлік, отын мен энергия көздерінің бағасы күрт өсуі түрткі болған. Европа елдері Ресей газы мен мұнайына аса тәуелді екені мәлім. Дағдарыстың алдын алу үшін Еурокомиссия блок елдеріне 8 айда көгілдір отынды тұтынуды 15% азайтуды